сәлеметсіз ме қымбатты оқушы, бүгінгі түсіндіретін сабағым 34-ші сабақ, өткенді бекіту. Енді бірінші тапсырмада мысалдарды есептеп, олардың мәнін өсу ретімен орналастыр, мақалды оқы дейді. 5-ті 7-ге көбейтсем 35, көбейту кестесін жаттап жүреміз. 56, 96-ға көбейтсем 54, 95-ке көбейтсем 45, 67-ге көбейтсем 42, 68-ге көбейтсем 48, 93-ке көбейтсем 27. Өсу ретімен кішкентайдан бастап үлкенге қарай. Енді, мынау яғни бірінші сөз болады. Міне, сөздерді өсу реті бойынша орналастырғанда осындай мақал шықты. Келесі, екінші. Оқушылар сатушыға көкөніс пен жемістің массасын іздеуге көмектесті, керекті формуланы жаз дейді. Біріншісінде керекті формула қандай болады? Бір жәшіктің массасы тең болады жалпы массаны бөлеміз санына. Сонда 28 4-ке бөлсе 7 болады. Екінші, санын табу үшін жалпы массаны бөлеміз бір жәшіктің массасына. Сонда 9 килограмм, 9 болады. Бір жәшікте 7 килограмм, оның саны 9. Ал енді жалпы массаны табу үшін массаны санына көбейтеміз. Сонда 56 килограмм болады барлығы. Келесі, апельсин, мына жерде не болады? 24-ті 4-ке бөлемін. 6 килограмм, яғни бір жәшікте 6 килограммнан мандарин 18 килограмм екен. Салыстыр. Енді салыстыру оңай. Есептемізді үлкен күші қойып шығамыз. 7-ні 6-ға көбейтсем үлкен болады. Екеу тең болады. Мына жерде мынау үлкен болады. 36 үлкен болады. 8 екеу тең болады. 9 9 тең болады. Сол сияқты 3-ші бағанды есептеп салыстырып шығамыз. Келесі. 42-ні 6-ға бөлсек 7 килограмм бір жәшікте. Яғни бір жәшікте 7 килограмм. 7-ні 9-ға бөлсек 63 килограмм. Дәл солай 63-ті 9-ға бөлсем 7 килограмм, 7 саны. Саны 7. 7, 56-ны бір жәшікте 8 килограмм екен. 4-ті 6-ға көбейтсем 24. Демек жалпы массасы 24. Онда екіншіде 3 жәшік бар екен. Есепте. Әрбір сабақта есептеулерді орындап келе жатырмыз. Өзім есептеп көріп, одан кейін салыстырып, менікімен салыстырсам болады, сонда жақсы түсінесің. 24-ті 3-ке бөлсе 8, 8-ге 125-ті қосса 133. 133-тен азайтамыз 3-ті, сонда жауабы 130 болады. Егер амалдар реті болса, онда үсті дөңгелектеп тұрады. Ал амалдар реті болмаса, бұл мәні деген сөз. 36, 200-ден 36 азайтатын болса, 164. 8, 8-ге 164-ті қосатын болса, 172. 40, 200-ден 40 азайтсам 160, оған 120 қоссам 280. 100-ден 55 азайтса 45, 45-ті 5-ге бөлсе 9, 95-ке 9 қосса 104. Өрнекті мәнін тап. Дәл осылай 4-ке 5-ті қоссам 9, 9-ге 5-ке бөлсем 45. 5 жердегі 5 25, оған 4-ті қоссам 29. 4-ке 6-ны бөлсем 24, 24-ке 8 қоссам 32. 8, 4-ке 8 бөлсем 32, 32-ке 6 қоссам 38. 48, 48-ден 2 азайтсам 46. 2, 8-ден 2-ге бөлсем 16, 16-ден 2-ге бөлсем 8. Енді қараймыз. Үш қорапта қарындаш, қалам, фломастер немесе қалам бар. Қарындаш, қалам, фломастер немесе қалам. Қорап сыртында жазулардың жалған екені белгілі. Қай зат қайсы қорапта? Яғни қараймыз, фломастер немесе қалам дейді үшінші қорапта. Демек, бізге айтып тұр ғой, жалған деп. Демек, бұл жақта қарындаш бар деген сөз. Енді қаламмен, енді қарындаш емес мына жерде. Қалам немесе фломастер бар деген сөз. Қарындаш емес, қалам немесе фломастер бар деген сөз. Ал мына жақта қалам емес, онда бұл жер, мына жер фломастер болады. Мына жер қалам болады.